1,5 миллиард теңге бюджет қаражатын жымқырды және талан-таражға салды деп айыпталып, үй қамағына алынған білім және ғылым министрінің бұрынғы орынбасары Саят Шайахметовке қатысты министр Бақытжан Жұмағұлов қандай да бір мәлімдеме жасамады. Үкімет отырысынан шыққан соң министр журналистерге сұхбат беру үшін орынбасары Мұрат Абеновты шығарып, өзі қосалқы есік арқылы кетіп қалды. Ал Абенов өзінің әріптесі жайлы қандай да бір пікір айтқысы келмеді, алайда ведомствомызда орнатылған тәртіп қажетті деңгейде деп қысқа қайырды. 8 мамыр күні вице-министр қызметінен босатылды, басқа жұмысқа ауысына байланысты. Ол туралы ақпарат жоқ.